Опа-на, біздер дейтін, в общем, мынау қая жер десін, иә, қуып кетсін, иә, в общем, опа-на, Айшуақтың кафесі тұр, ат деген Айшуақтың өзі қайда екен, в общем, достар. Хей, барлықтарыңызға сәлем, достар, сіздермен бірге бұл мен Ринат KZ, достар, қалайсыңдар? В общем, достар, бүгінгі видеода біздер пранк, иә, достар, пранк шықпағалы да уже көп болып қалды, достар, давайте видеоны осы лайктан басып, ана жазып ұмытпаңдар, достар, және де осы қараша біткен шейін, достар, давайте 20 подписчикке жетсек, достар, давайте. В общем, бүгін, достар, біздерде 3 түн болады. Я, бірінші түн қазір мен примерно Айшоқтың бір заттарын сәл-сәл болса ұрлап кетемін. Сосын ол азанда байқап, достар, біздер азанда түсте, түнде, күндіз, в общем, невидимкада жүретін боламыз. Так, в общем, дейтін Айшоқ қаяқта, мына жақта? Айшоқтың үйі қайсысы дей? А, кузницада екен ғой. Так, кузницасына барайық. Кузница не істеп жатыр мынау? Жатыр ма? Шын видео түсіріп жатыр ма? Не істеп жатыр? Мына жақта ПК жоқ, ноутбугымен жатыр ғой деймін. Так, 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 так. Жительдер. Короче, Айшоққа пранк жасайын деп жатырмын. В общем, барлығы өзіміздің келіскеніміздей, в общем, жігіттер. Так, так, не ұрлап кеттік примерно ше? Примерно ше? Сендер, жительдер, короче, сендер алып кетемін мына жақтан ше? NPC қайда? NPC мен алып кетіп тұрамын, в общем. Типа сендер жоғалып кет, типа жоғалып кетсе, уже Айшоқ байқау керек. Бірақ бандит деп ойламайтын шығар, сендер қашып кетті ма деп білмеймін, қалай ойлайтынын көреміз. Так, затты бәрін алып кеттік, все, достар, короче, аның бәрін алып тастайық. Е, мен үстімдегі зат келіп шешіліп кетті, блин. Так, жарайды, жарайды, ой, микрофонға түкіріп жібердім, ренжімеңіздер. Так, в общем, достар, все, заттан алып кеттік, енді, достар, біздер күндізді күтейік. Так, достар, в общем, біздер күндіз болды. Так, мен дейтін талдың астында ұйықтап жаттым, так, күндізгі, достар. Мен видео үшін, достар, талдың астында ұйықтадым. Сол үшін лайк басып отырыңдар. Так, Айшоқ не істейді? Так, егін жүр, мына YouTube хаустың кетіп бізге айтпаған ғой, мынау еще мына ауылда YouTube болатын. Так, машинасы дерс келген, Майбақ па, май Мерс па, білмеймін. Не істеп жүр мынау? Базар жоқ, огородпен айналысып жүр. Қашан байқайды да, кафе ма, не зат мынау? Так, в общем, күтейік, мынау огородмен айналысып жатыр екен, достар. Мен дейтін спектаторға өтіп кеттім. Так, күтейік енді. Мынау жай басар ғой. Так, жительдер ештеңке жоқ. Не дейді? Мен вообще немнеге мына жақта егінмен айналысып жүрмін. Мен бизнесменмін ғой, мен кафем бар ғой. Не, жақта де жительдер істесін. Конкретно ютуберміз ғой, ютуб бизнесмен. Так, не болып жатыр? Вроде бәрі нормально. Так, а сатушылар кән, сатушылар қайға құрып кеткен? Так, так, так. Енді тамақтап дайындап қой, қой, нормально. Барып машинам жоқ қой дейінші мен. Е, дым байқамадым ба не? Сатушылар қаяқта деп, жынды ма, достар? Мен бірінші күн соны бостан босқаннан сатушылар жоқ қылып жібердім ба не? Мынау жанды ғой, мынау. Бәрібір қарайтын сияқты ғой мынаған, е? Онда, достар, біздер дейтін екінші түнді күтеміз ба или жоқ? Жоқ. Так. Не дейді екен мынау? Не дейді екен мынау? Мыналар неғып телефон алмайды? Қақа кетіп қалған, жынды ма? Жұмыс уақытысында неғып жоқ аналар? Телефондар бәрін көшіріліп тұр ғой. Мәш, қуады екен ғой. Товар әкелу керек еді бүгін. Мыналар күтіп алу керек еді. Алмайды ешқайсысы. Жұмыстан қуу керек бұларды. Бұл қайдан білсін мен ұрлап кеткенімді. Ладно, келетін шығар, обедке шейін келмесе енді деген. Білмеймін, бір бәле қылып сөйлесу керек. Достар, онда мынау дейтін өз шаруаларымен жүр екен. Енді, достар, біздер түнді күтеміз. Түн болды, және де енді біздер, короче, ана ешектің, короче, заттарын бәрін полный тонап кетеміз, достар. Не, вообще не тонайтын нәрсе бар, бәрін, достар, тонап кететін боламыз. Так, в общем, так, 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 жайлап, жайлап, жайлап. Және де біздерде, достар, мә, мына жақта торт бәрі бар екен ғой. Так, мына жақта бетіндегі пицца. Пиццаларды алып кетейік, достар. Так, опа. Мынаны, все, бетіндегі пиццаларды өйстіп алып кетейік. Все, короче, дым қалдырмау керек қой. Так, енді, достар, біздерге бетіндегіні алып кеттік. Мына жақта, в общем, бетінде тұрған нәрселердің бәрін алып кеттік қой. Мынаның бәрін алып, в общем, все. Так, енді, достар, біз үшінші күні бәрін, мебельдің бәрін тойтын боламыз. И төртінші күні, достар, олар обязательно полиция ма бір бәле шақыру керек. Сол кезде, достар, шығамын мен өзім көзіне көрініп. Так, все, мына жердің бәрін біттім. Енді, достар, оны оятайыншы мен бір бәле қылып. Так, невидимка өтіп алайын мен, достар, спектатор өтсем, оны оята алмай қаламын ғой. Так, невидимка ішіп алайын. Так, бір пистолеттің ше атқан дауысын шығарайыншы. Так, достар, мына жақтан бір пистолет па, бір бәле алып алайық. Так, все, пистолет алдым. Так, кафе жақтан дауыс шығарайық. Террорист. Митта, митта. Окно, окно. Вилла. Вилла. Не отыр түсімде кәзгі көріп отырмын ба, не болып кетті? Ұйықтай берейінші. Шортта, ой, нуб, тимейді. Ей! Тоқта, түсім емес мынау. Қақтан шығып жатыр дауыс. Шындамаш. Ұйқылау аяу болып отырмын бәлі, қой жатайыншы бар. Ішінен бір ат жерейін. Тоқтан, не дауыс шығып жатыр? Кім атып жүрген? Салют атып жатыр. Салют атып жатыр ма? Мен кафем есігі неғып ашық тұр? Ей! Тамақ кассаға не? Ақшалар ел кассаның ішіндегі. Так, банкомат 0. Банка 0. Әкең ау, не күткен ена жері? Тамақтарым кән мен? Так, холодильник. Холодильникте тамақтар тұр. Еш, тоқта. Қайсы так камера? Мен камераларымда жоқ қой кафемде. Ой, била. Үй жағынан пистолеттің дауысын шығарайыншы. Қайсы атып жүрген? Жынды қайтшы. Кім атып жүрген? Точно түсім емес па мынау менің? Жақтан атып тұр ма? Әкең, қайсысы мынау, ей? Кім е мынау? Полиция шақырам мен қазір. Қатырады. Деп бәрібір маған ұйықтайыншы бәрібір, мен түсім деп ойлаймын мен. Мынау ұйықтауға кетті, достар. Азанда тексерем бар ғой мына кафемді. Егер азанда да заттар болмаса, азанда да заттар болмаса, мынау шынымен болды. Ал егер болса, бұл менің түсім. Айшуақ бар да тыныш қана. Короче, в общем, біздер келесі үшінші түнді күтеміз. Короче, достар, үшінші түнде біз мебель бәрі ұрлайтын боламыз, және де оның көзіне түсіп, в общем дейтін қашып ары бері, достар. Ананы жындылатын боламыз, достар. В общем дейтін, жақта ұйықтай тұрайын мен дейтін. Білмеймін, таң ата видеоны түсіремін ба, түсірмеймін ба, таң ата көреміз енді, достар. Жақта мен ұйықтай алайын, мен де. Все, Айшуақ дейтін тұру керек. Так. А, ну тұрып алыпты ғой. Не істеп жатыр мынау? Так, все, видеоны рендерге қойып қойдым ау. Енді салына беретін шығар. Өзім барып бір машинаны қарап қайтайыншы. Әй, айтпақшы, машина емес, кафе. Кафемді кеше кассалар кән? Барады қазір уже. Кассаларым тұрмай. Қап, ёп, тікі-тікі, ай, шымен ұрлап кетіпті ғой. Түсім емес екен ғой мынау менің. Тупи жетіп қалған дейсіз, Айшуақ, не тупи жетіп, полицияға звонда. Болмайды, мына полицияға звондау керек. Мен кассаларын тонап кеткен, ішінде қанша миллион жатыр еді оның. Алло. Алло, ассалаумағалейкум, бұл полиция ма? Достар, мына полицияға звондап отыр. Мен рестораным бар еді ғой, мен ауылымда өзім бизнесмен едім, рестораным бар еді. Ресторан тонады, кассада 2 миллион теңге жатыр еді, кассында тонады, мебель ішінде тамақтар бәрін тонап кетті. Тез-тез келіңіздер, маған ана адам тауып берулеріңіз керек сіздің конкрет. А, конкретно деп, братан, тауып беріңіздерші тез-тез келіп. Иә, түнде ұрлап кетті, кассада 2,5 миллиондай жатыр еді, 2 миллион ба, 2,5 миллион ба. Жоқ, сан бәрі, банкоматтың ішін тонап кеткен. Адрес, а, все, давайте осы номер, осы ма номер, все, все, адрес жіберемін осы номерге. Аха, давайте. Мынау полиция звондап тұр. Ой, достар. Короче, онда біздер үшінші түнде, достар, полициялар, по идее, білмеймін, полициялар бұл келе ма, бұлардың полициясы? Бұл адрес келмейді, бұл адрес келмеуі керек. Ау, қаяқта мынау? Айдыла ғой, достар. В общем, түнді күтеміз, достар. Кеттік. Так, достар, біздер үшінші түнге де келіп жеттік. Так, енді. Так, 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 так. Ойбай, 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 айша так іште жатыр ма не? Так, достар, по идее, мынау полициялар күтіп жатқан болу керек. Так, достар, қолымызға автомат алып алайық. Короче, бір базука сияқты бір бәле. И артынан, достар, кафесін жарып, в общем, қашып кететін боламыз. Так, бұл жерде бізде базука қайсысы нақты жаратын деген дұрыс. Жару керек, по идее. Так. Жайлап, жайлап кірейік те, достар, сындырайық қанан. Так, так, ой, ой. Ой, жат, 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 жатып қойсақ. Столдың астына жатып қалсақ, бүйтіп көрінбейтін жер. И тұрмады ма? Тұрмаса болыпты. Так. Содан бәрін алып кетейік. Все, достар, алып кеттім, но, короче, полицияны күтіп тұрған. Е, маньяқты не? Мынау тамақты қара. Достар, оянсын. Ана жақты бір атып кетейік. Опа, полиция, ассалаумағалейкум, брат. Ей. Еш, мен кафеде ұйықтап, полициялар келмей, бәле, бәле, мына бәрін тонапты ғой мебельдерге шейін. Келмей. Естен полиция өзім бармасам болмайды анау, болмайды анау. Қалаға барып машинамы салып әкелмесем ше. Так, так, сен достар, полициялар. Біздер әдейі соғамыз қазір. Ей, көріндік па анаған? Баллон тесті ма, не қылды? Кестім мен, көрсін. Так, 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 достар, қараңдар. Анау кім бе? Е, бері келе. Все, достар, невидимка ашып кетті, невидимка ашып кетті. Так. Қаяқтан ол берге? Мәш, маған көрінейін деген ба, уже не болып жатыр? Машина зорлап кетем, машина зорлап кетем, достар. Так, так, так. Қой, машинамды барып, запас баллон салып тез-тез деген қалаға айдау керек машина. Е! Е, анау мен, тоқта, е! Берге бер! Анау машинаны ұрлап. Ёб твою. Ай. Ё-моё, достар, лағалат ету деген осы, достар, короче. Тупо кафесіне келемін, машинасын айырып қойған ғой. Так, достар, машинасын бір орманға тығып кете салайық, короче. Өйстіп, машинасын, оп, жайлап өйстіп тығып кетеміз. И, достар, өзіміз шығамыз да. Анау қаяқта екен? Анау көзін жасан кіріп кетті ма, не қылды? Анау көзін жасан кіріп кетті ма, или? Так. Көзін жасанда мынау, ей? Өлтіремін мен бар ғой, ұстап алсам өлтіремін мен. Ассалаумағалейкум. Бергеле. Берге бер, уалейкум ассаламын шығарам көз. Берге бер, тоқта, машина кән, ақшалар кән вообще. Қол көтер. Көтермеймін. Қасқа, болды, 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 болды. Заттарыңды алып кел. Баспада көрін ба? Заттар? Мә. Ай, ей. Ей, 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 өлем бас. Ох, мал, мынада креатив бар ғой. Достар, короче, в общем, мәш. Так, невидимка ашып кетеміз. Все. Бір келе, сен қайқа етіп қалдың. Өлтіремін, түрін жаттай алмадым мен ананы, маск. Қайқа ұрып кетті анау. Малды бар ғой осыдан. Ол мен охрана болып күтіп отырамын. Келеді, яри бар ғой, мен күтіп отырамын. Ассалаумағалейкум. Жарым ба, е? Сой. Күтіп отыр. Е, берге. А! О, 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 о! Ай, ой, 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 брат, кешіріңіз, кешіріңіз, кешіріңіз. Бергел, кешір, мен түсіндім ба? Бергел дедім, тоқта, е. Так, достар, в общем, бүгін біздің пранк удался, в общем. Ауылың быт шығарып кетейін ба? Берге бере. Осыдан Так. Так, достар, қараңдар, ананың түрін видеоға түсіріп алдым, жаттап алдым, тек полицияларға көрсем, енді заявление жазатын боламыз. Мә, достар, мынаны қараңдар, дес кетіп бара жатыр мынаның бәрі. Так, ананың түрін барып, жүгіріп барып, түрін түсіріп алайын, главный. Ойбай, қаш, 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 қаш. Так, опа, цмен алып, опа, все, түрін түсіріп алдым. Все, бауырым, кетсең кете бер, сен бәрі по-любому. Ой, көреміз, достар, ауылың быт шығып кеткен, қараңдар, бір лақтыра салайын тағы. Ой, ат болып қалма. Ой, ой. Так, все. Так, все, достар, короче, в общем, все. Банк кафесінің миссия, в общем, выполнен. Біз оның кафесін бұза, бә, тонна бұз жарып кеттік, достар. В общем, мен айтпай ақ қояйын, ой, мен деп тағы ертең бәле шығады, төре деп. Ертең сосын ашу тарқағаннан кейін, достар, өзім мойындаймын, достар. В общем, достар, видео ұнады деген ойдамын, достар. Короче, давайте тез-тез 20 мың подписчикке давайте етсеңдер, сіздермен бірге болған бұл мен, Ринат. Давайте.